Облыста бүкіл қазақстандық ағаш отырғызу күніне орай 2860 ағаш отырғызылды. Көшет егу науқанына аудан қалалардан барлығы 1060 адам қатысқан. Олардың арасында мемлекеттік мекемелер мен қоғамдық ұйымдар өкілдері, бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлері және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемелерінің жұмысшылары бар. Мақсат өңірдегі жасыл желектер санын көбейту және оларды сақтау. Науқан арқылы ағаштарды сындырмауға, күтіп баптауға, суарып тұруға үндеу жасау. Мына осы алаңқайда 67 қылқан жапырақты ағаш шығыс биотысы менен 61 шаған ясен сагдиски дейтін ағашты отырғызып жатырмыз. Және Әбіш Кекілбаевтың музейінің қапталындағы биыл біз көптеген ағаш еккізіргенбіз. Сол жерде айлантың бір азғана бөлшегі жетпей қалған жерге, сол жерге 41 айлант ағашы егілді. Енді мынау егілген ағаштарымыз жақсы мәуелеп өсіп кетсін, қаламыздың көркін берсін, халыққа жақсы өттегі берсін, көлеңке берсін. Шөлейт аймақта жетпейтін бір дүниенің бірі көлеңке менен өттегі.